Парижде көптен күткен неудержимые 2 фильмнің тұсаукесері өтті. Атақты қонақтардың ішінде киноға түскен Арнольд Шварценеггер, Дольф Лундгрен, Жан-Клод Ван Дам және Сильвестр Сталлоне де болды. Ұлынан жақында айрылса да, Сильвестр Сталлоне қайғысын білдіртпеуге тырысып жүр. Дегенмен жұрт алдында сөз сөйлеуден бас тартты. 66 жастағы актер тек киноға түсіп қана қоймай, аталмыш фильм авторларының бірі. Фильм желісі Тул есімді жігерлінің өлімінен басталады. Адал достары қандай жағдай орын алмасын, кек қайтаруға бел байлайды. Ойлаған ойлары іске асып, Тулдың қызын тұтқыннан және адамзатты үстемшілдерден құтқарады. Арада біраз уақыт өтсе де, 80-90 жылдардың жұлдыздары жауынгерлік дайындықтарымен жастардан кем түспейтінін дәлелдеді. Брэд Питтен бір елі артта қалғысы келмейтін Дженнифер Энистон ендігі кезекте тұрмысқа шығатынын жариялады. Айта кетсек, Анджелина Джоли мен Брэд Питт жақында шаңырақ құрмақ еді. Ендігі кезек Энистондікі. Жұлдызға 41 жастағы сценарист және режиссер Джастин Теру осы демалыс күні сезімін білдіріп сөз салды. «Страсть к перемене мест» фильмінің түсірілімінде танысқан қос ғашықтың қарым-қатынасына бір жыл болыпты. Алайда олар айырылысып кетті дегенді де естігенбіз. Десе де тойдың ауылы алыс емес. Кереғар қылықтың ханшайымы Леди Гага күлгін түсті ұнатады. Қыркүйек айында Vogue журналының мұқабасына әнші Марк Якобстың ашық күлгін түсті көйлегімен шықты. Тарихы тереңнен тамыр тартқан журналды өзінің ашық фотоларымен де толтырды. Фото түсірілімді Мэрт Алас және Маркус Пигот жасады. Айта кетсек, құбыжық Леди Гага Vogue-тың осы санында ерекше нәзік болып көрінеді.